Жаңалықтар қызметі тікелей эфирде өз жұмысын жалғастырады, жариашы Дастан Мүрсәлім. Қармет 2028 жылға қарай Орталық Азия мен ТМД-да металлургия көшбасшыларының біріне айналады. Компанияның стратегиялық мақсаты туралы мемлекет басшысының қабылдауында болған Қармет акционерлік қоғамы директорлар кеңесінің төрағасы Андрей Лаврентьев мәлімдеді. Таяуда кәсіпорын жетекшілері мен қызметкерлер арасында болашақ ұжымдық шартты бірлесіп әзірлеу туралы келісімге қол қойылған. Сонымен қатар болат өндірісін жылына 64%-ға, темір кені концентратын 88%-ға және көмір өндіруді 47%-ға ұлғайтуды көздеп отыр. Қасым Жомарт Тоқаев қауіпсіздік үшін құрал жабдықтар мен материалдық техникалық базаны барынша жаңғырту маңызды екенін атап өтті. Теміртаудағы экологиялық ахуалды реттеу үшін жабдықтарды газға көшіру керек. Президент сондай-ақ инвестициялық жобаларды уақытылы жүзеге асыруды тапсырды. Қасым Жомарт Тоқаев белгілі мемлекет қайраткері Икрам Адырбековті қабылдады. Кездесу барысында түркі дәуірі бағдарламасының басты бағыттарын жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Президент түркі тілдес мемлекеттердің түрлі саладағы байланысын нығайту қажеттігін атап өтті. Бұл үшін университеттердің филиалын ашып, бірлескен ғылыми зерттеулер жүргізу маңызды. Сондай-ақ қаржы, жасанды интеллект, IT және аэроғарыш өнеркәсібі секілді экономиканың басым бағыттары бойынша ортақ жобаларды жүзеге асыру керек. Өз кезегінде дипломат, түркі мемлекеттері ұйымы ақсақалдар кеңесінің мүшесі Икрам Адырбеков Түркістан қаласын бүкіл түркі халықтарына ортақ тарихи шаһар ретінде дамыту үшін атқарылуға тиіс шаралар туралы ой-пікірмен бөлісті. Түнде елдің есін алған Алматыдағы жер сілкінісі салдарынан 44 адам медициналық көмекке жүгінген. Олар бас жарақаты, қолын немесе аяғын соғып алу сынды жеңіл және орташа деңгейдегі түрлі жарақаттар алған. Стационарларға жеткізілген 34 ересек адамның үшеуі емдеуге жатқызылды. Қалғаны үйлеріне жіберілген. Алматы қаласы денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше бір науқас жансақтау бөлімінде жатыр. Оған бұған дейін операция жасалған. Кешегі жер сілкінісі кезінде тағы жарақат алған. Дәрігерлердің айтуынша, қазір жағдай ауыр. Сондай-ақ 10 бала медициналық көмек алды. Оның 5-і емделуге ауруханаға жатқызылды. Араларында 6 және 7 айлық сәбилер де бар. Жер сілкінісі кезінде біреуі керуеттен, екіншісі анасының қолынан құлап жарақат алған. Барлығының жағдайы орташа деп бағалануда. Қазір балалар ем-дом шараларын нейрохирургия және травматология бөлімшелерінде қабылдап жатыр. Ал Алматы қаласындағы барлық емдеу мекемелері күшейтілген тәртіпте жұмыс істеп тұр. Қауіп-қатер жағдайында халыққа ертерек ақпарат берілуі тиіс, ал сейсмикалық өңірлерде жаттығулар жиі өткізілуі керек. Премьер-министр Әлихан Смайловтың төрағалығымен өткен үкімет отырысында Алматыдағы жер сілкінісіне байланысты ахуал қаралды. Үкімет басшысы әкімдіктерге төтенше жағдайда жоюдағы іс-қимыл жоспарларын түзетуді тапсырды. Сондай-ақ азаматтық қорғау күштері басшылары мен жауапты тұлғаларының басқару бекеттеріндегі кезекшілігін енгізу қажеттілігін атап өтті. Төтенше жағдайлар министрлігі жағдайды тұрақты бақылауда ұстап, жер сілкіністері ошақтары орналасқан көрші мемлекеттермен нақты өзара іс-қимыл жасау керек деп түйіндеді премьер-министр. Қазіргі уақытта Қытай мен Қырғызстан шекарасындағы болған жерасты дүмпуінің афтершогы бәсеңдеп жатыр. Алдағы күндері Алматыда магнитудасы 5-6, ал қарқындылығы 7 және одан да жоғары жойқын жер сілкіністері болмайды. Сейсмологиялық байқаулар мен зерттеулердің ұлттық ғылыми орталығының мамандары кезектен тыс отырысында осындай мәлімдеме жасады. Ал төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері елімізде сейсмостанциялардың санын көбейту қажет деп отыр. Алматы сейсмикалық аймақ жылына 200-ге тарта жер сілкінісі болып тұрады. Оның бәрі бірдей тұрғындарға сезіле бермейді. Ал бүгін түндегі дүмпу ошағы жер қабатына шақын, яғни 7 шақырым тереңдікте болған. Сондықтан Орталық Азия елдеріне, соның ішінде Қазақстанда айқын білінген. Мамандар пікірі осындай. Әр адам өзіне жауапкершілік алу керек. Сіз биік үйде тұрасыз ба, көп қабатты жоғарыда жер үйде тұрасыз ба, ол жер үйдің сапасы қалай салынды, қай жерде тұр, ол біріншіден соған байланысты.
Екіншіден Алматы сейсмикалық қауіпті аймақ болғаннан кейін бұл жерде тұрған тұрғындардың барлығы жер сілкінісінен алдын ала сақтану шараларын білу қажет деп ойлаймын. Оның барлығы төтенше жағдайлар департаментінің сайттарында тұр. Мектептерде де оқылады. Қарапайым сақтану шараларын білу керек деп ойлаймын. Зілзаланың қуаты 5 балл болды. Мұндай кезде дабыл соқпайды. Бұл көлемдегі магнитуда қатты залал келтірмейді. Сирена жер сілкінісінің қуаты 5,5-6 балдан асатын дүмпуді сейсмостанциялар тіркеген кезде ғана іске қосылады. Мамандар түнде дабыл белгісінің берілмеу себебін осылай түсіндірді. Алматыда 843 электр сирена бар. Түнде 11 мыңнан астам адам қауіпсіз жерде түнеп шықты. Қалада осындай жағдайда халық жиналатын 400-ге тарта орын бар. Қалада азаматтық қорғанысқа қатысты шараларды жасап жатырмыз. Мәселен, 13 мыңнан астам адам мен 4 мың техника әзір. Алматыда 10 мыңға жуық көп қабатты үй бар. Сондағы QR коды бар металл тақтайшадан халық жиналатын пункттерді білуге болады. Қала бойынша осындай 23 мың тақтайша орнатқанбыз. Сейсмологтар түннен бері 100-ге тарта афтершок тіркелгенін айтты. Афтершоктар алғашқы дүмпуден әлдеқайда әлсіз болады. Сондықтан оның 5-6-ауы ғана тұрғындарға сезілді. Мамандардың айтуынша, Түркияда болған табиғи апаттан кейін афтершоктар әлі тіркеліп отыр. Одан үрейленудің қажеті жоқ. Сонымен қоса алдағы уақытта жер сілкінісінен хабар беретін дәрмен бағдарламасын тағы да жетілдіру жолдары қарастырылады. Қырлығаш Қайпекова, Эдуард Кон, 24 кезет, Алматыдан. Алматыдағы жер сілкінісінен кейін желіде фейк ақпараттар көбейді. Сондықтан ішкі істер министрлігі жалған мәлімет таратпауды, дүрбелең мен үрей тудырмауды сұрап отыр. Тіпті жалған ақпарат таратқан үшін қылмыстық жауапкершілік барын еске салады. Азаматтарды ақпараттық мәдениетті сақтауға шақырып, тек ресми дерек көздеріне сенуге кеңес береді. Алматыда 2 жастағы тұрғын мен оның 4 немересі құтқарылды. Олар жер сілкінгенде үй жайын тастап, бас сауғалауға мәжбүр болған. Қыстың көзі қырауда кішкентай балалар мен қала көшесінде қалған қарт әжейді жергілікті полиция қызметкерлері байқаған. Қазір олар үйлеріне жеткізілді. Сондай-ақ полицейлер зілзала уақытында шетелдік отбасының қауіпсіз аймаққа орналасуына көмектескен. Балаларым, полиция балаларымен кезіктіріп далада жүргенімізде. Содан үйімізге әкеп қойды. Көп-көп рахмет сендерге. Қызметтерің табысты болсын балам. Жер сілкінісі кезінде 10 негізгі қадам қандай? Ең бірінші сабыр сақтау, екінші дүмпу кезінде жедел саты мен баспалдаққа жүгіріп шықпау. Терезе мен люстрадан алыстыру. Ғимараттан дүмпу тоқтағаннан кейін бірақ шығу керек. Алматының сейсма қауіпті аймақта орналасқаны жиі айтылып жүрсе де, сақтықты кейінге шегеретініміз жасырын емес. Айтпай келетін апатқа тұрғындар қаншалықты дайын, аман қалудың амалы қандай? Әріптесім айтады. Жер сілкінісінің түнде болғаны үрейді үдеткені рас. Қорқынышта халық үйді тастап үдіре далаға шықты. Тіпті терезеден секіріп кеткендер де бар. Асығып жедел сатыны қолданған азаматтар да кездесуде. Мұның бәрі кейбір тұрғындардың төтенше жағдайда қауіпсіздік әрекеттерін білмейтінін көрсетеді. Біз сұрау салған адамдардың көпшілігінде дабыл сөмкесі дайын болмай шықты. Өзім түсіндім, біз дайын емес екеніміз, қала дұрыс дайын емес екенін өзім түсіндім, сезіндім. Негізі халықты көп жаттығулар жасатып, ақпарат беріп, үйрету керек жер сілкінісінде не істеу керек екен. Мен есім шыққаннан балалардың бәрін үстелдің астыларына салып, сосын таң атқанша далада жүрдік. Дабыл сөмкесінде дәрі-дәрмек, жылы киім, құжаттар және бірнеше күнге жететін бұзылмайтын тағамдар болуы тиіс. Жай телефон да керек. Оның қуаты ұзаққа жетеді. Әрі қолшам ретінде қолдануға болады. Ең бастысы ысқырық салып қойған жөн. Ол көмек шақыруға таптырмайтын құрал. Мұндай қарапайым қағидаларды сейсмикалық қауіпті аймақта тұратын кез келген адамның білгені жөн. Заттарымыз дайын тұрған жоқ екен. Бұрыштарға тұру керек дейді. Сосын ваннаға газды тығуға болады екен. Соны естідім. Сосынандай столдарын асты. Айтып келмейді ғой апат деген. Бұл апаттан сақтанудың ең негізгісін ережелерін мектептен бастап үйрету керек. Мамандар жер сілкінісі кезінде жанар жағармай бекеттеріне бару да қауіпті дейді. Себебі қайталама жер дүмпуінен жарылыстар, өрттер болуы мүмкін. Ал ең бастысы... Үрейге салынбау керек. Үрейге салынбау үшін өзінің іс-әрекетін нақты білу керек. Ол үшін өзіңіздің алдын ала жер сілкінісі болмай жатып, қай жер қауіпті, қай жер қауіпсіз екенін белгілеп қою керек. Үйдің ішінде мысалы қауіпті орындар, ол деген мына жиһаздың қасы, терезенің түсі,
лифтпен қолдану ол да қауіпті деп саналады және мына баспалдақпен қолдану өте қауіпті жерлер. Мамандар үйде жоғарыда тұрған ауыр заттарды төмен түсіріп қоюға кеңес береді. Сондай-ақ үй ішіндегі қауіпсіз орындарға көпшілікке белгілі қолшатырдың суретін жапсырып, балаларға түсіндіру керек. Бұл төтенше жағдай бола қалған кезде үйде үлкендер жоқ уақытта балалардың сақтануына себеп. Гүлжан Көленқызы, Абен Нарымбаев, 24 кез, Алматы. Қайрат Сатыбалдының ұлына тиесілі Байсат базарының тағы бір бөлігі мемлекетке қайтарылды. Бұл туралы Алматы қаласының прокуратурасы хабарлады. Мамандандырылған ауданаралық экономикалық соттың базар мүлкімен жасалған барлық мәмілені жарамсыз деп тану туралы шешімі заңды күшіне енді. Сотта кешенді заңсыз сату фактілері расталды. Жалпы ауданы 4221 шаршы метр нысан мен 1,4 гектар жерден тұратын мүлік Бауыржан Нұрсұлтанға тиесілі компаниялар меншігінде болды. Айта кетейік, бұған дейін сотқа дейінгі тергеу аясында Қайрат Сатыбалды Байсат базарының басым бөлігін өз еркімен қайтарып берген болатын. Елімізде отандық иіссу жасап шығарылды. Оны ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек үкіметте өткен баспасөз конференциясы барысында таныстырды. Иіссу синтетикалық химияның соңғы жетістіктерін қолдана отырып жасалған. Биыл сатылымға шығарылады. Ғалымдарымыз сондай-ақ тұрмыстық және өндірістік химияның түр-түрін шығаруға бел буып отыр. Сондай-ақ медицина, электроника, ғарыш салаларында қолданылатын селен мен титаннан да металл бұйымдар өндірілу бастады. Саясат Нұрбек осында 50-ге жуық жаңа өнімді биылдан бастап нарыққа шығару жоспарланып отырған жеткізді. Бүгінде Алматыдағы Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университеті жанынан екі ғылыми зертхана ашылған. Онда болашақ бағдарламасымен білім алған ғалымдарымыз ғылыми әзірлемелерін іске асырып, сынақтан өткізіп жатыр. Бір жарым жылдың ішінде біз бірнеше шешімдерді қабылдадық. Осы ғылымның қолданбалы және өндіріспен, біздің зауыттармен, фабрикалармен, өнеркәсіп компаниялармен тығыз байланыста болуынан бет бұрдық негізі. Неге десеңіз, енді баршамызға мәлім, өкінішке орай ғылымның нақты нәтижелі және нысаналы форматы әлсіз болды. Оны мойындауымыз керек. Бірнеше мен бүгін нәтижелерді әкелдім. Әзірге осы жаңалық күтіңіз, ары қарай күн тәртібін Еркін Байғауылмен көріңіз.